9 қабатты бұл үйлер пәтер кезегінде тұрған отбасыларға 4 жыл бұрын беріле бастаған. Қазір бір ықшам ауданның өзінде осындай 46 үй бар. Көпшілігінің тұрғындары есікті аттағанынан-ақ өкініп қалдық дейді. Себебі су жаңа үй деген аты болмаса, тұрғындар подъезден кіргенінен-ақ сапасына күмәндене бастаған. Жиналғандар үйдің сырты қапталған соң бүтін көрінгенмен іші қирап жатыр дейді. Біз көшіп келген жылдары 2018 жыл көшіп келдік. Бір айдан кейін бізде Нұрсұлтан состройщиктің несі прораб өкіліп бізден үйдің бүкіл кем-кешіктерін жазып алған. Үйдің межинарына комнатын есіктерін қисықтығы, тереземіздің арасынан су өтетіндігі, полымыздың үгітіліп жатқанын бәрін ол кісі жазып жалған бізден. Бір айдың ішінде осын бәрін орнына келтіреміз деп сол жылы 2018 жылы көшіп келген жылдары. Істелді ме сол? Жоқ, істелген жоқ. Осы айтылған уәде міне 4 жыл өзі 5-ші жылға өтіп баратыр. Құрылыстың сапасыз салынғанын айтып тұрғындар талай мәрте шағымданған, бірақ ешкім міз бақпат дейді жалдамалы пәтер иелері. Бұл жолы тұрғындардың шуын естіп жеткен шенеуніктер әбден шашады. Өйткені тұрғындар жағымсыз иіс басып жатқан жертөлелерді жауаптыларға жетектеп жүріп көрсетті. Подъездегі әр тесік пен қирап тұрған дүниелерді көзге шығып, қауіпті лифтіге дейін кіргізді. Біреулерінде мысалы есігін ашасыз ғой. Ашқан кезде үшінші тұр ғой. Біреулерінде есігін ашқан кезде үшінші мына жер тұрады. Амал жоқ, жетілдер. Сметада сондай шығар ғой. Сметада осындай ма? Енді сіз мына жерге тұрыңыз. Мына жерге тұрсаңызшы. Мына жерге тұрсаңызшы. Тұрыңыз осы жерде қазір. Көресіз. Егер мына жерде біз мынандай бала тұрса, қандай болар ма? Тұрсаңызшы. Тұрсаңызшы. Жауаптылар үйді салған мердігер мен пәтер иелері кооперативінің өкілдерін шақыртты. Шенеунік осыған дейін еш жауаптының бас сұхбат дегеннің де үйдің сапасы салынғанын да жоққа шығарды. Бірақ бірер күннен қалдырмай бүлінгенді бүтіндейміз деп отыр. Қазіргі интервьюді бір ай мерзімде сіздермен келісілді. Жалпылама тұрғындармен келісілді. Енді осыны бүгін емес ертең мердігер шығып барлық кемшіліктер бойынша тізіп кемшіліктер акт түзіп, астында қанша уақыт мерзімде орындайтын күн көрсетіп, сол уақыт мерзімде орындамаған жағдайда ары қарай сотқа талап етіп береміз. Жауаптылардың сөзіне сенсек, 4 жыл бойы жасалмаған жұмыстар бір ай көлемінде бітеді екен. Ал мұндағы 46 көпқабатты үйді 10 шақты мердігер салған көрінеді. Жөндеу жұмыстарына кепілдік беріп, сөзінде тұрмаған екі компанияны құрылыс басқармасы да сотқа берген. Сондықтан тұрғындардың мәселесі тез арада шешілмесе, тағы бір мердігердің басына бұлт үйіріледі.